Абай Кунанбаевтың шерлері ва қара сөздері нафақат қазақ халқы, бәлкі дүния халқларыға тегішті. Педагогика фәнләре докторы Хожа Ахмет Яссауи номлы Түркістан университеті проректоры Камалбек Беркенбаев шундай хисоблайды. Уның фикрінше, һәр бер мемлекет кайсыдыр бір арбоб номы белән танылган. Абай хам Қазақстан өчен айна шундай бренд була алады. Уның иҗади эшләре бүгенге көндә хам талзарлыгычә калмакта. Шуның өчен хам мәктәпләрдә абайшынасык предметы җари ителепти. Камалбек Беркенбаев шундай бөек қазақ шаиры ва мутафикеринең келгесе юбилейын нишанлашка багышланган президент мақаласы Абай меросын Қазақстан ликлер ва мамлекатимизда ташқарида омалаштиришга қаратилган деб ҳисоблайди. Абай әр вақта осы қазақтың ғылымға, ілімге, білімге терең бойырса, әлемге танытатындай бір үлкен қоғамдағы... Абай атрафтагыларны оқып өргенішке, білімлерді мұстақымлашке шақырген, хамилетлері жәмиеттің мұнасы вәкілләрі болышып мемлекетке абырой келтірішін істеген. Бұл хақта өз әсәрлерде жазған. Президент мақаласы да Абайны брендке айлантырыш туфайлы мемлекетіміз шүрәтін ашыра алышымыз имкөнияті хақыда жазылған. Қазір пікірлер айтылып жатыр. Біз қазақты айтқан кезде, біздің қазақта бұл Абай арқылы, Абайдың өлеңдері арқылы әлем бізді танытатындай деңгейде болуымыз. Абайның адаби меросын орта ва оли тәлім муассасалары тәлімі жарайаныға жары етішілер кор. Қостанай зиялылары вәкілләрі шындай пікір білдірді. Республика президенті Қасым Жомарт Тоқаевның Абай ва Қазақстан 21-ші әсірді мақаласыны оқығандан соң, оларды ана шындай тәсәуір пайда болген. Абайды тану арқылы ол адам өзі. Абай ғайеләрін өргеніп барарканбыз, һәр бір инсан концепциясын түшініп етіші мүмкін. Шының үчін һәм али ва орта махсус тәлім мөәссәсәләрді бүйік қазақ шайыры әсәрләрін өргенішіні мәжбүрі түрді кіртіш зәрур.